Табысты жұмыс жасаудағы тың идеялар мен жаңа жобалар. Петропалда Қазақтелекомның сату секторындағы қызметкерлеріне арналған екі күндік семинар бастау алды. Жиынға қатысқан акционерлік қоғамның төрағасы Қуанышбек Есекеев мамандарға маңызды кеңестер айтып, сұрақтарына жауап берді. Қазіргі таңда 22 жылдық тарих бар Қазақтелеком акционерлік қоғамы телекоммуникация нарығында еліміз бойынша алдыңғы орында келеді. Бүгінде онда 4 миллионға жуық абонент тіркелген. Байланыс операторы тұтынушыларының санын ғана емес, көрсетілген қызмет түрлерінің сапасын арттыруға да баса назар аударады. Қазіргі уақытта біздің компания трансформациялық маңызды үдерісті бастан кешіруде. Сондықтан барлығымыз жұмылып, жаңа идеяларды ұсынып, жемісті жұмыс жасауымыз керек. Оның ішінде компания қызметінің сатудағы жаңа жолдарын жетілдіру қажет. Жиында жергілікті мамандар Қазақтелеком акционерлік қоғамы басқармасының төрағасына өз сауалдарын тікелей жолдап тұшымды жауап алды. Елена Костенкова аталған кәсіпорынның облыстық филиалында сатуды басқару қызметінің маманы болып жұмыс жасайды. Телекоммуникация саласына ол 6 жыл бұрын келген. Сондықтан нәзік жанды саланың жақсы қарқынмен дамып, бәсекелестердің де саны артып жатқанын біледі. Сол себепті оларға төтеп беру үшін Қазақтелеком қызметкерлері білімдерін үнемі жетілдіріп, абоненттерге тиімді жаңа жобалар ұсынып отыру керек дейді. Қазіргі уақытта дағдарыс жайында, мысалы, біздің компаниямыз абоненттер үшін жаңа тарифтік жоспар ұсынады, яғни мегалайн минимум плюс. Осы тарифтік жоспардың артықшылықтары мынадай: ол Қазақстан бойынша лимитсіз қоңыраулар беріледі, сонымен бірге жоғары жылдамдықты интернет, мегаго фильмдердің топтамасы, және де оның бағасы ең негізгі оның артықшылығы, яғни оның бағасы төмен. Айту керек, Қазақтелеком акционерлік қоғамы жыл сайын үздік филиалдар топтамасын жасап отырады. 2013 және 2015 жылдары солтүстік қазақстандықтар бұл көрсеткіш бойынша алдыңғы қатарда болған. Енді мұндай нәтижені жергілікті мамандар алдағы уақытта да сақтап қалуды көздеп отыр. Я считаю, что наш коллектив, я ему... Біздің қызметкерлер өте жақсы жұмыс істеп келеді. Оған 40-қа жуық көрсеткіш бойынша жасалатын рейтинг дәлел. Оның ішінде кіріспен клиенттерді тарту және сапалы қызмет көрсетуде бар. Бұл көрсеткіштер бойынша республика көлемінде 2 рет үздік атандық. Бірақ бұнымен тоқтап қалмаймыз. Келешекте де алдыңғы қатардан көрінуді көздеп отырмыз. Сондықтан осындай семинарларға қатысу маңызды. Қазақтелеком акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы Қуанышбек Есекеев мұндай семинарды бұған дейін Шығыс Қазақстан облысы мен Астана, Қарағанды, Павлодар қалаларында өткізіпті. Жалпы дәл осындай жиындарды еліміздің барлық өңірінде ұйымдастыру жоспарланған. Әйгерім Ержанова, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.